Қандай спортпен шұғылдансам болады? Қандай іспен айналыссам болады? Апам айтқан аурумен ауырып қалмаймын ба? Бұл сұрақтар кез келген адамды толғандырады. Қазір жауабын табу оп-оңай. Генетикалық анализ. Туылғаннан сіздің өзіңіздің бірегей геніңіз болады. Өзгермейді. Сол ген арқылы қандай ауру сырқаумен ауру мүмкін екені, қандай спортқа бейім екені, тіпті қандай азық түлік тұтыну қажет екенін анықтауға болады. Ұлттық биотехнология орталығы. Мұнда ғалымдар сіздің ДНК-ңызды алып, зерттеу жүргізеді. Денсаулықты күту жолдарының заманауи әдісін ойластырады. Если там по материнской линии. Мысалы, отбасында әйелдер тарапынан, анасы, апасы тарапынан сүт безінің обыры болған жағдай болса, сәйкесінше қызының ауруы да мүмкін. Нақтысын генетикалық тесттен өтіп білуге болады. Туылғаннан баланың қабілетінде анықтауға болады. Балақай өскенде ауыр атлет болатын шығар. Немесе жүгіруден Усейн Болттан да асып кететін шығар. Ерте жастан қабілеті бар бағытта анықтап, осы жолда жұмыс істеуге болады. Есть такие гены, которые именно. Бұлшық ет шаттығуларына бейім келетін гендер бар, және жүгіруге бейім келетін гендер бар. Мұны анықтауға болады. Сонымен ғалымдар мұны қалай анықтайды? Саты-сатысымен көрейік. Для этого нам можно кровь. Ол үшін бізге қаны керек, немесе сілекей керек. Ең жеңіл әдіс стерилді таяқшамен ұрттың ішкі жағынан бірнеше рет өткіземіз. Қазір лизис буферін қосымыз керек. Ол жасушаларды жаратын буфер. То есть в нужном месте мы смотрим, проверяем. Мысалы, ДНК-ның белгілі бір орнында ағзаның жұмыс істеуіне әсер ететін, мысалы, гуанидин тұруы қажет. Егер де ол болмаса, бұл ауытқу. Енді жасушаның қабығын ерітетін сұйықтықпен 1,5 сағатқа инкубацияға қоямыз, 27 градусқа. Он получил порядка 200 миллионов тенге. Бұл бизнес 200 миллион тенге шамасында грант алды. Олар қондырғыларды, мамандарды дайындады. Қазақстанда жұмысты бастап кетті. Қазірдің өзінде 25 миллион пайда тауып үлгерді. Қазақстанда 22 мың ғалым еңбек етеді. Әрқайсының өзінің идеясы бар, жұмысы зерттеуі бар. Бұл еңбек тек ғылыми журналда жарық көріп, сол жерде тоқтап қалмауы керек. Қазақстандықтар пайдасын көру керек. Ол үшін ғалымды бизнесменге айналдыру керек. Ғылым қоры осымен айналысып жатыр. Мы отобрали порядка 200 проектов. Біз 200 жобаны іріктеп алдық, және осы жобалардың ішінен инновациялық бизнесті құрып жатырмыз. Алуан түрлі салалар, заманауи технологиялар бар. Сонымен генетикалық анализ жасалды, менің қандай ауру сырқауға бейім екен, және оны қалай емдеуге болатын айтылды. Одан бөлек қараңыздаршы, салмақ қосу үшін сағат нешеде қандай тамақпен тамақтану керек екен де жазылған. Бұл қазақстандық ғылым.